Алматы облысының Іле ауданында да дауыс беру қызу жүріп жатыр. Белгілі болғандай, Чапаев ауылының әкімі лауазымына 4 үміткер ұсынылған. Қаламаңдағы 10 ауылдық округті қамтитын аудандағы жағдайды әріптесім Оразай Нұртай барлап қайтқан еді. Сюжетке зер салайық. Іле ауданына қарасты дауыс беру учаскесі Чапаев ауылдық округінде орналасқан. Жоспар бойынша мұнда жергілікті сайлау комиссиясы мен бақылаушылар таңғы сағат 7-ден бастап, кешкі сағат 8-ге дейін келуші халықты қабылдап жатыр. Сенімді өкілдер және бақылаушылар дейміз. Сенімді өкілдер жаңағы осы жердегі кандидаттардың, сайлауға түсетін кандидаттардың сенімді өкілдер. Әртүрлі партиялар, әртүрлі партия мен жаңағы әртүрлі ұйымдардан. Сайлаудың барынша әділ өтуіне және де нақты осы сайлаудың өтілу барысы халықтың келуі жаңағыдай дұрыс жүргізілуін заңға сәйкес бақылауда. Эпидахуалға байланысты сайлау орындарында жұқпалы індеттің алдын алу мақсатында кіреберіске бактерицидтік туннель қойылып, термометр мен антисептиктер қолданылды. Карантиндік сақтық шараларын сақтап кірген ауыл тұрғындары мекен жайына қарай үш сайлау учаскесінің біріне барып, өз даусын берді. Ауылдың әкімін сайлау ауылдың тұрғындарына белгендігі құқығы өте қуаныштымын. Менің сайлаған кандидатым ауыл әкімдік бұл ауыл тұрғыны. Біздің ауылды бәленбай жылдан бері білетін адамдар осы ауылдың қоғамдық істеріне араласып, қатысып жүрген отбасы мен осы ауылда тұратын адам болғандықтан мен сол кандидатқа дауыс бердім. Конечно, рады. Әлбетте, ауыл әкімін сайлау құқығы жергілікті халыққа берілетініне қуаныштымын. Менің білуімше, бұл елімізде алғаш рет өтіп жатыр. Сол мүмкіндікті қолданып, біздің ауылды бес саусағындай білетін жауапкершілігі мол үміткердің әкім болғанын қалаймын. Бүгінде жалпы республика бойынша 2500-ге жуық ауылдық округ әкімі бар. Аймақтық сайлау комиссиясының мәліметінше сайлауға 2297 кандидат қатысып жатыр. Оразай Нұртай, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.